фильм чарли ферлонг атты бала достарымен жасырынып ойнаған кезден басталады ол шкафтың ішінде жасырынған кезде әкесінің басқа елмен қатынаста болғанын байқар қалады бұл баланы таң қалдырғаны соншалық ол уақытша соқыр болып қалады сол күннен бастап егер чарли койдус туралы ойласа ол 37 минутқа соқыр болады тіпті бал айы кезінде де оның көзі көрмей қалады бұл оның әйелін таң қалдырды жылдар өтіп біз чарли филиптің баласы да осы қабілетпен туылғанын білеміз ол қорыққан немесе алаңдаған сайын оның жанындағы электр құралдары жұмысын тоқтатады жиырма жыл өткен соң филиптің әйелі босануға кеткенде ол үрейленіп алаңға құлайды бір қызығы оның іші жерге тиген кезде оның айналасындағы барлық көгілдір шөптер қурай бастайды келесі сахнада филипп ақыры орнына келіп әйелін ауруханаға апарады бірақ жолда ол соншалықты қорқынышты болады машина бұзылады бұл оған баланы өзі жеткізуден басқа амал қалдырмайды филипп өзінің сараптамасын сиыр фермасынан пайдаланып ұлын сәтті құтқарады бірақ өкінішке қарай әйелінің ажалы келеді 10 жылдан кейін ауылдық жерде әкесімен және әжесімен бірге тұратын джеймс ферлонг есімді бала болады оның атасы чарли кенеттен көзі соқыр болып қалған кезде жол апатынан қаза тапты Оның мүсінді кезде байқайды бұл оның көру қабілетін қажетсіз етеді фурлондтардың қарғыс атқанын түсінген джеймстің сүйікті әжесі оған әрдайым жақсы бала болуға және қиындықтан аулақ болуға кеңес береді бірақ оны тыңдаудың орнына ол керісінше істейді Яков өз бойында табиғаттан тыс тылсым күшті табуға тырысады бір күні ол суперменнің костюмін киіп өзінің велосипедімен жүреді джеймс оның шоуы мүмкін бе жоқ па соны тексергісі келеді өкінішке қарай велосипед құлап жаралануымен аяқталады кейінірек оның әкесі филипп фермаға барады да олардың барлық сиырлары жұмбақ өлгенін байқайды сәйкес келгенде бұл джеймс бұрын құлаған жер болады осылайша филипп ашулы болғанда үйіне қайтып оралады да баласына ұрсады қорыққан бала көлікте жасырынған кезде джеймс оны ұрып жібереді де жерге құлатады қазір джеймстің айналасындағы өсімдіктер өле бастайды филипп не болып жатқанын түсінбейді оның денесі азапты ауырсынып қайтыс болады тіпті байғұс әжесі де үйінде сұмдық өліммен қайтыс болады кейіннен джеймс баспанаға баруға мәжбүр болады ол үнемі көзге тез байқаларлық әрі үйде оқытылатындықтан ол дереу басқа балалардың мазақ нысанына айналады лиам есімді бір ғана бала оған мейіріммен қарайды олар тез дос болады бір күні джеймс душ қабылдауға дайындалған кезде бұзақылар оған шабуыл жасап оның сабын терезеден тастайды сол кезде олар оны төмен түсіріп оны қалпына келтіруге мәжбүр етеді кенет ит джеймске жақындап келіп бейшара баланы үрейлендіріп айқайлап қашып кетеді келесі күні таңертең баспана басшысы барлық студенттерді жинап бомба қояды оның сүйікті иті кеше кешке сырлы жағдайда қайтыс болған ашуланған башшы енді бұзақыларды айыптайды Үйткені олар әрдайым баспана маңында бұзақылық жасайтын адамдар осының кесірінен кейінірек бұзақылар джеймске ашуланып оны ұрып соғады олардың бірі байғұс баланы бейсбол таяғымен ұрып жібереді лиам оларды тоқтата тұруға тырысады бірақ бәрі бекерге дәл осы уақытта джеймсті өлтірейін деп жатқан кезде оның қабілеті оянады оның айналасындағы барлық ол балалар тіпті лиам да кенеттен қатты ауырсынуға ұшырайды олар жерге бірінен соң бірі құлап өле бастайды болған оқиғадан қорыққан джеймс тез орыннан тұрып қашып кетеді лиам сахнадан соңғы сәтте қашып кеткенде аман қалатын жалғыз бала дегенмен оны өкпесі қатты зақымданған күйінде қалдырады бірнеше жылдан кейін біз ауруханада мей деп аталатын қызды көріп отырмыз ол емделмейтін ауруға шалдыққан мей макияж жасап акруханадан қашып кетеді сыртта ол лиямға тап болады оның зақымданған өкпесі әлі де дұрыс түзелмей қатерлі ісікке әкеліп соқтырған көрінеді ол мэймен сөйлесуге тырысады бірақ ол оны елемей ормандарға қарай жүгірді бірнеше сағат бойы жүргеннен кейін ол барлық өсімдіктер қурап кеткен жерге келеді сонымен қатар жануарлар да онда жоқ болады сол уақытта бұл жаңбыр жауа бастайды сол себепті мэй көрші үйге қарай ұмтылады ол есікті қағады есікті ашқан адам джеймс болады баспанадағы оқиғадан бастап джеймс өзін әлемнің қалған бөлігінен оқшаулап тағы адамдарды өлтіруі мүмкін деп қорқып отырғаны көрсетілген тіпті мұндай жағдайдың өзінде ол мэйға кетуді айтып есікті қатты жабады бірақ жауын жауып тұрғандықтан ол үйге кіруге рұқсат етеді сол түні джеймс мэйге өз үйінде қонуға мүмкіндік береді келесі күні таңертең олар бірақ әңгімелеседі джеймстің қозғанын түсінген мэй плейерді оған береді джеймс құлаққапты тез қойып аздап музыка тыңдайды ол көп жылдар бойы орман дыбысынан басқа ештеңе естімегендіктен сезімге толы болады джеймс дәмді тамақ дайындайды тамақ қатты ұнап қалады кейінірек мей көлде жүзуді шешеді джеймс оған орамал әкеледі бірақ ол оны жартылай жалаңаш көргенде ұялып қалады біраз уақыттан кейін бұл екеуі әңгімелесіп мей өзінің жағдайын айтады сыртқы әлемнен тым ұзақ уақыт оқшауланған джеймс қатерлі ісіктің қандай екенін де білмейді дегенмен ол тезірек сауығып кетеді деп үміттенеді сол кезде екеуі әдемі аспанға қарап бірнеше сағат сонда өткізеді келесі сахнада мэй ауруханаға қайтуға шешім қабылдайды сөйтіп ол джеймспен қоштасып ауруханаға қарай кетеді бірнеше минуттан кейін джеймс өзінің плерін ұмытқанын түсінеді ол оны беру үшін жүгіре жөнеледі бірақ асығыс күйінде сырғып құлайды джеймс есіз қалғандықтан оның айналасындағы өсімдіктер өле бастайды бақытқа орай Мей сол сәтте жанына келіп оның жарақатын басады ол оны тез оятып үйіне қарай кете бастай. екінші көріністе Мейдің анасы мен билік ақыра оны іздей бастайды лиам оларды ормандарға жібереді және ауқымды іздеу басталады Мей анасының алыстан оны шақырғанын естігенде ол джеймспен ағашқа жылдам жасырынады Мейдің анасы қызының қайтып оралуын және емін жалғастыруын қалайды бірақ мэй джеймстің жараланғандығынан оны жалғыз қалдырғысы келмей. екеуі де бір біріне ғашық болады сол түні үйге қайтып оралғаннан кейін мэй джеймске оның жарасын емдеуге көмектесуге тырысады бірақ ол одан алыстай береді одан оның не үшін алыстап жатқанын сұрағанда джеймс ақыры өз мәселесін түсіндіреді ол өзінің отбасын жазықсыз итті содан кейін баспанадағы бірнеше баланы кездейсоқ өлтіргенін еске алады джеймс одан әрі пана болудан қашқанда өте жас болғанын көрсетеді сөйтіп ол өзіне қалай қамқорлық жасауды білмейді ол ормандардағы жабайы жидекті жабайы түрде жеп ауырып қалды бақытқа орай аштан өлмес бұрын аңшы оны құтқарып қалды аңшы сол кезде осы үйге алып келіп оған өз баласы ретінде қамқорлық жасады содан кейін бір күні келеңсіз жағдай орын алды джеймс үйден шыққанда ол жердегі аңшының жансыз денесін көрді ол өзінің әлемнен оқшаулау туралы шешім қабылдайды осының бәрін естіген мэй джеймске көңіл айтады өйткені ол өзінің қабілеті кесірінен өзіне құрбан болғанын түсінеді сол кезде екеуі суық түнді бірге өткізеді онда джеймс мэйге дейін өзінің күртесін ұсынады таңертең джеймс оянғанда ол әйелдің кетіп қалғанын түсінеді джеймс үйден шыққанда кейбір тірі өсімдіктерді тіпті құстарды да көреді осы кезде мэй ауруханаға қайта оралады сәл таза ауада серуендеймін деп адасып кеткені туралы өтірік айтады алайда лиам ақырында джеймстің қызыл күртесін байқағанда бар шындықты біледі ол джеймс қауіпті адам екенін ескертеді ашуланып лиам сыртқа шығып полицейлерге бәрін түсіндіреді олар оған да сенбеген кезде лиам осыншама жаман күйге ұшырайды бірнеше күн өткен соң джеймс бүкіл өмірінің махаббатын іздеп ауруханада ұрланады ол лиамды соқ көреді көп ұзамай джеймс мэйдің бөлмесіне жетеді олар сол түні жыныстық қатынаспен айналысады келесі күні таңертең жайып нәрсе болады ауруханадағы барлық науқастар емделе бастайды мүгедектер мен қатерлі ісікке шалдыққандар жазылып шапқылап жүре бастайды тіпті лиам өзінің өппе инфекциясынан емделеді осы мүмкіндікті пайдалана отырып лиям қайшыны алады да джеймстен кек аламын деп үміттеніп джеймсті іздестіре бастайды басқа көріністе барлық пациенттер кіре болмағандықтан мэй көйлегін джеймстің үстіне кигізеді бұл екеуі топтың артынан жүреді өкінішке қарай олар бөлініп қалады осы кезде лиам джеймсті кездестіріп өткен оқиға үшін оны айыптай бастайды джеймсті аурухананың жанында қуалайды да төбелес басталады өкінішке қарай төбелес кезінде джеймс ішіне пышақ соққысын алады оның айналасындағы өсімдіктер өле бастайды бұл жерде біз сол джеймстің көңіл күйінің әсерінен оның қабілеті өзгеріп отыратынын байқаймыз егер ол бақытты немесе қуанышты болса оның айналасындағы бәрі гүлдене бастайды бірақ ол мұңды немесе қорыққан кезде тек жаман нәрселер ғана болады джеймс қашып барып өзенге шомылады Мей жүзе алмаса да оның артынан суға түседі ол оны су астында ұстап қатты сүйеді бірақ осы уақытта байғыс джеймс қайтыс болады өзен тереңдігіне қарай баяу батып бара жатады оның айналасындағы өсімдіктер қайта гүлдене бастайды джеймстің өлімі фарлонгтың құпия отбасына аяқ басты кейін фильм 5 жылдан кейінгі оқиғаға ауысады онда мэй кішкентай қызына әңгіме айтып отырады ол мэй мен джеймстің қызы болып шығады Dostlar, film onasa like basıp, patpiska batırmasın basınız der. Sağ ol der.